Соңғы сауда қорытындысына қарағанда әлем нарығында Brent мұнайының бір баррелі $64.61 сатылды. Қара алтынның арзандауына Сауд Арабиясының өндірісті қысқартпау шешімі, Ирак пен Кувейттің Азия елдерімен ақшқа энергетикалық отынды төмен бағамен сынуы себепші. Сонымен қатар ОПЕК-тің болжамына қарағанда келесі жылы мұнайға сұраныс биылғыдан аз болуы мүмкін. Маусымда биржаларда бұл шикізаттың бір баррелі $115 бағаланды. Содан бері ол кемінде 40% жоғалтып отыр.